Эфирде республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күн яхшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз ел ауызы айындырық деп аталған бізім радио беруімізді. Бәлі юлдастар сөйлетін ұлаңыз Мағарби Сейітовтың «Шоқырақтың дауасы» деген ятлауын. Зауқыланып тыңлайман, шоқырақтың дауасын ұйқыға да тартады, салқымында теректін. Көздерім де юмылдым, елемік де үреді, буынларым босалды, ерек майым үриді. Дауыс бердің құнаным, тынышлықты янтты, сусағаман дегендей мені түртіп аунатты. Ерлаған шоқырақтан, ерлап қайтып күн батқан, ол да мен де су іштік, үйге біраз кешіктік. Хатлар не зат ақында язғандар. Ұлы аталы қауға еллары бізден ұзаққа кеткен сайын, сол қиынлы шақтың ауырлығын басынан кешкен қарлы яуман күреспеге күш тапқан совет халқының бәтірлігі заманның биіклігінен тағы да бек ярқын бола береді. Совет халқының егітлігі ақында көплеген ерлар, художестволы шығармалар, мемуарлар, документлі ентіқлар, терен мәнелі ілмілік құлықылар язылғанлар. Ама ұлы аталы қауғасының ел язбасының баслапқы бұлағы фронттан язылған үш келше хатлар боладылар. Әскершілік тарихшылардың, құлықлары мен, маршалардың, генералдардың ескерулері мен, белгілі жазушылардың кітаплары мен, олар бір сыдырада тұрмаға керекілер. Солдат хатлары, даңғыл почтаның мөрлері болған, заман сарғайтқан үшкілшілер, сосы бағалы документлер қауға ақында дұрыслықты тоқтастырадылар. Совет әскершілердің ем тыл қиыншыларының сезімлерінің, ем ойларының байлығын, ниетлерінің тазалығын ашадылар. Бұл хатлар түрлі әдемлердің, өлген бәтірлердің, ата-аналарының, солдат пішелерінің, оқушыларының ойларын, ем сезімлерін еткереділер. Олар фронтовиклер, тыл қиыншылары ұлы еңуге турадан себеп еткендер. Қауға еллардағы хатлар көбінше ақ жүректен жазылғандар, ем қауғадың мыңлаған суреттерін көз алдыңа келтіреділер. Еңудің қалай табылғанын бізге ашып көрсетеділер. Солдат хатлары өзлік қасиетлі болсалар да, оларда халықтың ішкі дүниесі, қауға ақында дұрыслық, патриотизмнің күші ашық суреттеледілер. Қауға хатлары ман, таныса келіп, соғыс майданларында егітлерші үлгінлерді, еңу майрағын еңілген рейхстагтың іргелеріне дейін еткермеге себеп еткендерін есте сақламаға керекпіз. Еллар ман солдат хатлары тағы да бек бағалы, ем сезімлі боладылар. Олар онлаған еллар артта халқымыз басынан кешкен қиынлы еллардың шатлары боладылар. Еңу байрамман байланыста сол хатлардың айырмаларман оқушыларымызды таныстырмаға сүйеміз. Ең алдыман 394-ші стрелоклар дивизиясының 810 стрелоклар полкының Марух тау кешігін қошалауда қатнасқан әскершілер көбінің 1942-ші елдің 5-ші сентябрде язған хатыман таныстырайық. Оны 1963 елдің август айында Марух тау кешуінде көтерілуінің барысында Черкес қаласының камсамылшылары тапқандар. Хатта бұлай язылады. Салам елім, біз Марух тау кешуінен язамыз. Біз бесеу олып қалғамыз. Махмедов
Андрианов, лейтенант Толкачев, Абрамов им Рухадзе. Немецлер юклайдылар. Біз еліміз үшін янымызды бермеге әзірміз. Фашист нәлетлеріне өлім. 813 стрелоклар полкы 1942 елдің 5 сентябрі. Көргеніңізінші батыр әскершілері қиынлы әлерге түскенлерінде де өздері үшін туыл, а ел үшін ян ауруларын, оның еркенлігі үшін яшауларын қызған аяқларын білдіреділер. Сондай сезімлер фронттан келген әр хатта да көрінеділер. 1943 елда Ноғай халқының егіт ясы Халмырза Сахат Гиреевич Кумуков әйеліне бұлай язған. Балы Шамсият, менің кішкене әкелерім Халид Зоя, салам фронттан. Сау екенімді, ден саулығымды сізге білдірер үшін тақиқа тапқамын. Шамшият, нәлет қан ішкішілер мен соғысу үшін қаты соғыслар бардылатаған ерге бәрі атырман. Шамшият, балаларды сақла, колхозға ярдамлас. Тез арадан еңу мен елімізде елғысармыз. Сізін Халмырза. Бұл хат өлшемі бойынша үйкін туыл, ама әр сөз үректен алынып язылған. Олар яс егіт әйелін. Елі үшін яны ауритағанын, фашистлермен күресуде янын қызғанмаяғын, еңу табылыяғына сені өмілдіреділер. Халмырза батырлерше соғысқан, елі үшін янын қызғанмаған. Ол 1943 елді Донбас ерінде Сухая Каменка селосының қасында Александр Матросовтай болып, яудың зотының амбразурасын кеудесімен япқан. Сол егітлігі үшін өлгінен соң ол Совет Союзының бәтірі деген өрметлі атқа тиісілетілген. Сүйтіп халқымыздың бәтіриясы өзі еңу күні көрмесе де оны юқлатқан. Фашистлерді қырғышлап.
немес фашист йыртқышлары бізім қыралға шапқыншылық еткен шақты, Икун халқы ауылының яшаушысы Қырымгерей Абазов 13-14 ясындағы ер бала еді. Қолларына мылтық ұстап болғандай адамдар қауғаға кеткеннен себеп, ауылларда тек өсіп келе жатырған яс ялқы, ем қарт құртқалар қалдылар. Міне солардың үйде қалған адамдардың мойынларына саулай ауыр құлықлар артылдылар. Фабрикалар болсын, заводлар болсын, қырғылықлар болсын, бәрі іс құлықларды бәдемілер күшлерін, заманларын, ден саулықларын қызғаймай, аямай күніне 15-16 сәт, кеше күндіз демей іслеп, еңу күнін үйітқанлар. Яс өспірлердің көбісі өз аналарыман бірге ызанда суық ямғырлы күнлерде немес фашистлердің танклерін йолларын буар үшін ұзын еранақлар шоңқырлар қазғанлар. Абасқалар болсалар, икон есті әдемлер мен қартыларыман бірге қырық құлықларына икон әрекет беріп жүргендер. Айтпағы өгізлер, сыйырлар егіп, ер айдағанлар, астық еккенлер, пішен шалғанлар, иғанлар. Міне сонадай ауыр құлықларды яс заманында толтырып жүрген Икон халқы ауылының яшаушысы Қырымгерей Абазовта. Өкінішке Қырымгерей ағамыз яшаудан тайғанына бір кесек заман ұзды. Ятқан ері мамықтан болғыр. Оның артында қалған әулетлеріне, жиенлеріне ұзақ өмір яшауды ем таусылмес нәсіпті ораймыз. Бәленші йыллар артта Қырымгерей өзі түтілні қауға йылларын есіне түсіп, бізбен хабарласқан еді. Бүгін болса сол хабарымызды қайтаралап тыңламаға сізді шақырамыз. Сонымен біздің радио тыңлаушыларымыз приемник лердин яна юк эм эрүлү болуп отурыңыз, биз хабарыбызды баслайбыз. Кавга заманда кулук эттим. Адамдар жогоду, кулук этпеге кавга кеткен эдилер. Биз яс-яслар болуп 12-13 жасында кулук этип, кырда комбайларга күлтөлөрдү пишелерди арбага отуртуп, өгүз арбаман кырга чыгарат аганым. Райс балкон бар эди Мамет Абдарахман иштеп, сол Кырымгерей сен Помш эт эрінме, на дүнияда нитіп қалмас, бізім власымызда болақ деп, ол да сөйтіп айтып маға, қырда күлтелерді мен қысқаяқларды жиып құлық еттірдім. Қайтары оны күлтелерді берет ары барабанға, барабан ғауғыл деп ғатады. Қошып Қырымның атасы, «Ей, яслар, сақ болыңыз!» Кетерсіз, анда кетсен яншылып шығасыз деп, еректе қарап тұрып, тайыңыз тай деп аттыратан еді. Жатка деп шыққан еді, жатка деп. Үш қалпатшы оман. Сол айланып, күлтөді бумайды толқа түсіреді, сұрып. Сонып шелер бұғатан еді. Біз өгізарбаман таситаның. Сонынан сұң бен ет басладық, өгізарбаман тасқа, жолға тас құясыз деп айттылар бізге. Өзарба тиеп бір түрлерден береді. Жұмакул Абылқадыр деп бар еді, сол учетчик еді, қарайтан еді, язатан еді. Тас құйдық жолға. Ондан кел приказ, Жуков атлар алған, қауғаға ат үйретілдік, пішен керек деп, біз Қарайылғадан дөрт арба болып байысып, Мамыту, Умар, Амат дөрт арба болып, Еркен шахарға, шалонға пішеннер әкеле таңық. Пішенді тоғып, күн сайын әкеліп, тоғып, сөйтіп Жуковтың атларына пішен тиеп жібердік. Біз қауға заманда көп ерлерге қиландық. Сарайлар салдық, сарайларға фундамент қаздық, оғада грабрлер құйдық, фермалар салдық. Адамлар көбісі қауғада бірге сектері өліп қалды. Сауға айтқанлар да бірі ярты болып, Яралы болып, біреудің қолы жоқ, біреудің Мұрсият Құмаратов екі аяғынды алдырып қайтып келді. Сонда себеп бізді қайырға да болсын етіп бригадирлер келіп айтатан еді. Бұлайға барыңыз жастар құлық етіңіз деп. Икон адамдар мен бірге ярдамласып? Ярдамласып етіп, ондан соң біраз еплестік немесерді біздікілер қуып кеттілер. Ашауыр болды яшаулар. Соңғысын Аллах түзетті. Ендігісі мен оннан кетіп, ағашылыққа түсіп, бір кішкенеке природады өстірдім. Қилансақ та соны қарадық,
adamlar tınşayıp o ya da şimdi oturup detzatı çıkarıp adikabilden şimdi vahay bakırı kışkırık olup oynayıp subotnik olup şimdi prazık olup şimdi o adamlar oturup yaşadık sütüp sülüğü çekim. Bugünkü kündü şükür arı tınşaydık. Yende benim etken kulluklarımdı sağ olsun Putin pazdravit etip yiveredi. Mağa abazı kırngere Umarviş pazdravlayıp dep geldi. Ol da mağa 1100. Sağ olsun Putin'i bir kısa yaklı gelip Moskva'dan tilda boğanlardı yazıp mende yazıp jiyenlerim severdi. Geledi sığandı. Toy oyun bolup paraldım top dolup turadı. Oğa da şükür. Sağ olsun bizim başımız Rusya'dan. Sol benim bilip mağa patriotni gramata geledi. Kavga zamanında biz sırlarımızı çektik savana. Traktörler yok, teknikalar yok. Sırlardı yegip, tüpkü sırcağısın aldığa öküzler çekip, Moysa'ya minip yazık. Bayı Sıpkın, Asambi, artta savanda slap, mem Moysa'da sabit sop, sabit sop deyip, kırın üstüne aylağımız. Oğa öküzlerdi çekip, aslık şaşıp yerge biday nartuk aldı. Sormal adamlar eplesip yaşağı ketti. Arı olup. Bir koldum ayasından kar soğup olmaydı dip. Ataylar aytkanı kayda havada. Sonuna bizim bugün radyo verimiz sonuna geldi. Yaxşı